Жәнібек ауданында жағымды жаңалық. Балбұлақ балабақшасы жөндеу жұмыстарынан соң балаларға есігін айқара ашты. Мектепке дейінгі білім беру ұйымы мемлекеттік бағдарлама аясында жаңғыртылды. Қамысты ауылында жаңартылған балабақша ғимаратының ашылу салтанаты өтті. Мердігер мекеме барлық жұмыстарды дәл уақытында аяқтады. Жаңа жиһаздар мен ойыншықтар, ең бастысы балалар ойын алаңы жаңартылды. Бәрі балалар мен ата-аналарға сөзсіз ұнады. Бізде ана балабақшамызда 2 топ бар, 35 баламен қамтылып отыр. Жұлдыз тобы және қызғалдақ тобы. 27 қызметкеріміз бар, 11 педагог, 16 қызметкерлеріміз бар. Балабақшаның ашылуы тұрғындар үшін қуанышты хабар. Еңбек ардагері Тамара Үмітаева ашылу салтанатында құттықтау сөз сөйледі. Балабақшаның жөндеу жұмыстары 4 ай бұрын басталған. Осы уақыт аралығында құрылысшылар ғимаратты толықтай жөндеп бітірді. Сымбат Қыпшақбай, Әлішер Сұлтанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.